Oltau oblысының Жаңарқа ауданына қарасты Ақтау ауылының тұрғындары сапалы интернетке зәру. Жұрт онлайн рәсімдеуге болатын қызметтер үшін 140 шақырым қашықтықтағы аудан орталығына сабылуға мәжбүр. Ал ұстаздар болса электронды журналға баға қоя алмай қиналды. Интернеттің жоқтығы оқушылардың да сабағына көп кедергі келтіруде. Елді мекенге 2021 жылы мұнара қойылып, желі тартылған. Оған қазынадан 12 миллион теңге жұмсалған. Алайда сапасыз істелген жұмыстың салдарынан интернет төгілі телефон байланысының өзі нашар дейді ашынған жұрт. Комиссияға ол вишканы қабылдаған. Ол вишка мысалы үшін ертең үлкен локатор қойған кезде бұлардың металы да әлсіз вишкада тұрған. Ол локатор ұстай алмайды. И оны керіп қойған тростарының өзі слабый, жетпегенін сыммен жалғап қойған. 12 миллион дауаға кетіп тұр ғой. 12 миллион бір 3 миллион ғана кеткен шығар шынына келсек. Жұрт мәселені аудан тіпті облыс әкімдігіне бірнеше рет айтқан, бірақ әлі күнге шешілмеген. Мамандар қазіргі тұрған мұнараның интернетті тартуға күші жетпейді деп отыр. Енді оны өзге сапалысына ауыстыруға кемі 150-200 миллион теңге керек. Интернет операторлары Ұлытау облысы әкімдігіне тиісті құжаттар берген. Ол жаққа жаңа мұнара орнату қажет. Онымен қоса жер берілуі керек. Қазір оның барлығын орындау үшін жұмыстар қолға алынды. Қаржы бөлу мәселесі де қарастырылып жатыр.